Таразда тиекте келин байкау өттү. Ерекше шара актриса Дарига Бадыкованын бастауымен уюмдаштырылган. Аталган байкауга Тараз каласы менен аймактын бардык аудандарынан келген түрлү улут өкүлдөрүнөн 10 келинчек катышты. Келин касиетти он байкаудун алгачкы кезеңи боюнча катышуучулар өздөрүн бейнебаян аркылуу тааныштырып өттү. 5 түрлү сайыс боюнча сынга түштү жана сахна төрүндө улуттук накышта кийим үлгүсү көрсөтүлдү. Сол келиндер байкауын биз Жамбыл облусунун орталыгы Тараз каласында өткизгимиз келеди. Сол бүкүл республиканын келиндерин биз Тараз каласында жыйнамакчыбыз. Ол жакын арада болады. Тагы да бул Дарига Бадыкованын бастамасы боюнча. Сондуктан биз облыс акимдигине өтө көп рахмет айтабыз. Бизди колдоп, осындай көмөк бергени үчүн. Басты максатыбыз улуттук кундулуктарды сактап калуу. Ал сурак жооп бөлүмүндө келиндердин тектилиги жана өнөрү менен катар биликтиктери де сыналды. Катышуучулар улуттук салт-дастүр боюнча коюлган суроолорго кидирмей жооп берди. Сонун менен катар камыр жайып жент жасау, каз айландыруусунда улуттук тагамдарды калай азырленетинин көрсөттү. Бул текти келин байкауды мен әлеуметтік желіден естідім, сол арқылы қатыстым. Қазір мен Тараз өңірлік Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз өңірлік университетінен қатысып отырмын. Университетінің атынан шығып отырмын. Бұл байқауда негізі ұлттық құндылықтар, салт-дәстүрлер жалпы қазақтың қазақилығын білдіретін, қазақы келіндердің даналығын, тектілігін, өнегесі мен инабаттылығын көрсететін сайыс деп білемін. Барлық қатысушыларға сәттілік тілеймін. Аталған іс-шараның мақсаты қазақ отбасының ұйытқысы болып табылатын жас келіндерді ұлттық рухта тәрбиелеу, отбасындағы келіннің болмысын қалыптастыруға үйрету. Мағжан Орынбасар, Нұрлан Бектұрсын, Ернар Сатыбалды, 77 News.